Ерлан ағамның құрдастарынан, достарынан бір 5 жігіт шақырыңызшы. Ұлттық спорт арқан тартыстан. Микрофонмен шақырамыз ба қалай? 5 жігіт, который сенетін мықты, күші бар. Арқан алып келе бер, Диастай. Өзелі өшері қалдырған бабасы, бір түйір топырақ, бір тамшы қара су қазаққа қаратан қазақтың ей даласы деу. Балақтың иттерін басына қаптатпай, көршінің иттерін есікте қаптатпай, қолына қамшы алып, әлемге жар салып, қазақтар жүреді намысын ей таптатпай. Ал қанеки, Ерлан ағам достарынан бір-ақ адам. Мама, жал. Келіңіздер, әкелер, аналар, жең, ағалар. О, міне, міне. Аллаға шүкір, жігітті намыс өлтіреді, қоянды қамыс өлтіреді дейді. Енді қазір ортаға Лаураның достарынан 5 жігіт дайын отырыңыздар. Жастар жақтан 5 жігіт дайын отырсын. Ал ағаларым, дайын болыңыздар. Сіздер Ерлан ағам достарсыздар ма, көке? Иә. Қай жылғысыздар? 73. Машалла, жап-жас көрінесіздер әлі бұл. 78, 79. Шын айтып жатырмын, Аллаға шүкір, әлі жассыздар. Ал нағашылар, сіздер нағашы бөле жеңдер ғой. Ал көрейік, қолдау берейік, арақсыз тойда айғайлап шулап отырыңыздар. 3 күннен санаймын. 1, 2, 3, міне, 73-тер қайда? Ал кеттік, ал нағашылар, тарт, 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 нағашылар, тарт, құрдастар, достар, міне, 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 сәл қалды, сәл қалды, аға, сәл қалды, 73-тер қайда? 73-тер, тарт, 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 аға, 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 молодец, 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 міне кетті, айғай шу 73-тер, кет, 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 міне тарт, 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 о, сәл қалды, аға, сәл қалды, чуть-чуть қалды. Ай, тарт, тарт, тарт. На, на, жандарым сол. Тиіп қалдыңыздар ма? Сіздер тақалып қалдыңыздар да. Былай істейік, арқанды қойсаңыздаршы. 5 жігіт, ағам, мына жерге тұрыңыздаршы, 5 ағам. Ағатай, келіңіздер, 5 жігіт. Негізінде Ерлан аға байқадыңыз ба? Құрдастарың жеңіп кете салады. Мықты екен, Аллаға шүкір. Ал, түсінбедім, апа. Неге тоқтаттың, жеңіп отыр ғой? Жоқ, апа, нағашылар анау істе ысты неге тиіліп қалды уже. 5 жігіт мына жаққа тұрыңыздар. Қарама-қарсы тұрыңыздар. Қазір ең соңында сіздерді қайтадан шығарам. Лаураның достарынан 5 жігіт, әріптестер, коллеги. Где вы? Мужчина, келіңіздер. Жастар жақ, келіңдер, 5 жігіт, 5 жігіт. Кеттік, кеттік. Аха. Ақ болсын, пәк болсын, кіршіксіз намысың. Себебі сен қайсар қазақтың. Оп, оп. Міне. Төртеу болды. А че төртеу? Басқа жігіт жоқ па? Кел, кел, балам, кел. Кел, кел. Так, сіздер кім боласыздар? Коллеги Лаураның да? Қайда? Әсияның, ойбай, мұнда Лаураның, Әсия апа, мамамның сестра коллективі. Жүріңіздер 5 жігіт онда. Жүріңіздер. Кеттік, кеттік, кеттік. 5 жігіт коллектив. Аха. О, о, е, е, come on. Everybody. Whoa. Kim anama baktını, kim anama sahtını. Oho. Жандарым, сендердің жұмыстарың қарсы бітті ғой да? Бірден келе салдыңдар ма? Мықтысыңдар. А, бүгін выходной екен ғой. Так, былай қиғаш тұрайықшы, жігіттер, былай қиғаштан тұрайықшы. Чуть-чуть қиғаш тұрайық, чуть-чуть қиғаш. Сендер алтау болып кеттіңдер ғой, чё-то. Мына кішкентай, ойбай, мына жігіт кім баласы? Ортада баланы алыңыздар. Так, жігіттер, чуть былай, былай, қиғашына, қиғашына, вот так. Чуть-чуть былай қарай тұрайық, жігіттер. Мына сіздің балаңыз ба? Байқаңыз, байқаңыз. Жігіттер, жігіттер, мына арттағы ақ киген бауырым. Кім, былай қарай сәл, чуть былай қарай тұрайық. Так, чуть былай қарай, ұзыннан, ұзыннан. Тағы біреу ма, кім бар? Ешкім жоқ па? Мына бауыр достарынан шығатын дружок шақырайын ба? Дружок, кеш, жігіт жолдас. Кеш, бауырым. Чуть артқа шегініңіздер, чуть артқа, чуть-чуть назад, чуть-чуть назад, жігіттер, чуть-чуть назад. Нормально, нормально. Так, берға жақындаңыз. Шамал, жақындаңыз, брат. Мына жерден, мына жерден. Вот, мына жерден ұсташы. Кел, мына жерден. Берға жақындаймыз, бауырым, кел. Шамал, жақында. Мына жерден ұста. Аха. Вот, жақын-жақын тұрыңыздар. Ал кеттік ал. Әсия, стоп, ойбай, мыналар да асығыс қой прям. Әсия анамның әріптестері мен Лаураның достары. Кім жеңеді? Қай команда жеңеді? 5 адамға путевка 6 күнге. Тайтөбеге. Ерлан ағамның үйіне. Ал, 1, 2, 3, міне! Тарт, тарт, ахай, тарт, тарт! Әсия апам досын құрды. Опа, опа, опа! Молодец, молодец, тарт, тарт! Сәл қалды, сәл қалды, чүт қалды, чүт қалды. Жігіттер, болды, болды. Өтіп кеттің, брат, сен аяғың кетіп жатыр ана жаққа. Рахмет, рахмет. Так, 5 жігітке подарка. Диана қайда, Диана? Тойы. Диас, бере салшы, бауырым. Координаторлар қайда кетіп қалған? Кім қайда? Еркежан. 5 подарка. 5-еуіне. Так, сіздер мына жаққа тұрыңыздар. Енді кім қалды? Вот, міне, вот 73-терім. 79-дарым. Жасарта берейін. Ағалар, кеттік. Финал. Апам мына кішкентай таласып өтініш. Ал, бисмиллах. Шешуші шайқас, ағайындар. Ағалар, сәл былай тұрайық. Ағалар, сәл чүт былай қарай тұрыңыздар. Қиғашына, қиғашына. Чүт артын былай қарай тұрыңыздар. Вот, вот, міне. Ағалар, қиғашына тұрыңыздар. Қиғашына былай қарай, ұзыннан былай тік тұрайық та. Просто мына кісі тиіп кетіп жатыр. Ал, бисмиллах, әуелі Аллах тағала. Содан кейін намысты қолдан бермеген нағашы жиен бөлелеріммен менің 73-терім, өзімнің батяларым, ағаларым, дайындалыңыздар. Мынау екінші тұрған, артынан саған екінші тұрған ағам красавчик, молодец. Көрініп тұр мықты екен. Өт, көрдіңіздер ме, 73-тер қандай әдемі тұр. Бір рет, бір май, бір рет, бір май, бір рет, бір май. Әдемі тұр кәдімгідей. Ал кеттік ал, 3-ке де санаймын, 3-ке де санаймын. 1, 2, 3, тарт, міне! 73-тер қайда? Нағашылар! Тарт, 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 тарт. Аға, сәл қалды, сәл қалды, міне, міне, міне. Тарт, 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 тарт. Нағашылар, нағашылар, өтіп кеттік аға, братан, өтіп кеттік, рахмет. Чемпион 73-тер! Молодец!